Ал Австралияның жаңа оңтүстік Уэльс штатында суға кетіп бара жатқан 152 адам құтқарылды. Бұл аймақта алапат тасқының басталуына төпелеп жауған жаңбыр себеп болған. Құтқару операцияларының көбі штат астанасы Сиднейде болған. Ал көмек сұрап төтенше жағдайлар қызметіне хабарласқандардың саны 4000-нан асып отыр. Жергілікті синоптиктердің хабарлауынша, елдің оңтүстік шығысына өткен тәулікте түскен жауынның мөлшері бір айлық нормадан асып кеткен.